Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Чайковскийге арнау атты концерт өтеді. Өнер мерекесі ұлы композитордың 175 жылдығына арналады. Белый рояль арт-галереясы Габелен өнерінің шеберлері Мәлік Мұханов, Айдар Жамхан және Бауыржан Досановтардың еңбегін назарларыңызға ұсынады. Суретшілердің әрқилы туындыларында қызыл түс шебер пайдаланылған. Габелен кілемдерінде белгілі бір тақырыпқа арналған қайталанбас суреттер көрініс тапқан. Бұл авторлық жұмыстарды өнердің биік шыңы деп бағалауға болады. Көрме 2015 жылдың 21 маусымына дейін жалғасады. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры екі бөлімнен тұратын 100 жылдық махаббат драмасын тамашалауға шақырады. Халық жауы жаласымен екі рет қолға түсіп, 44 жыл ғұмырының 10 жылын тар қапаста өткізген Мағжан Жұмабаевтың қасіретті тағдыры туындыға арқау болған. Пьеса авторы жазушы және драматург Дулат Исабеков. Ол Мағжан мен оның өмірлік жары Зілиха арасындағы адал махаббатты шынайы суреттей білген. Зілиха Құрманбайқызы Мағжанның өлеңдерін сақтап халыққа жеткізген. Мен ол жерде Зілиха апаймен кездесуге барам. Және де ол кісі жаңағы мен ол кезде жаңағы Мағжан атамыздың жақсы сүйіп тыңдайтын жаңағы несі болам. Жаңағы қалай айтатын еді? Музам деп айтады ғой, иә. Сол әрі Мағжан атамды жақсы көремін, жаңағы өлеңдерін жақсы тыңдап өскен жаңағы актриса болып. Және де Зілиха апайымыздың рөлін сахнада сомдау үшін сол кісіден мағлұмат алуға барам. Мағжан атамыз кім болған, ол кісілердің қандай өлеңдері бар деген сияқты. Сондықтан жастарды мен театрға шақырам. Сіздер соткімен жаңағы кітап оқымай-ақ, сахна жаңағы театрға кеп, екі-үш рет келіп, өздеріңізге көп мағлұмат ала аласыздар. Сондықтан театрға келіп тұрыңыздар. Книжный город дүкенінде он саусағынан өнері тамған хас шеберлер жәрмеңкесі одан әрі жалғасуда. Бұл жолы Алматыдағы әйгілі дизайнерлер өздерінің қайталанбас туындыларын ұсынып отыр. Жәрмеңке 2015 жылдың 11 маусымына дейін жалғасады. Наталья Сац атындағы Орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры балақайларды жоғалған уақыт туралы ертегіге шақырады. Балалар мен қарттар уақытша орын алмастырады. Осылайша жас балалар уақытты жоғалту оңай екенін, ал оны тек ертегі әлемінде ғана қайтаруға болатынын түсінеді. Уақыт ұрлап, жас балаларға айналып шыға келген зәлім сиқыршылар ақырында жеңіліс табады. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында мәскеулік суретші Алексей Фирсовтың көрмесі жалғасын табуда. Соңғы 20 жылда өнер иесі ең таңдаулы деген көрмелерге ғана қатысып келеді. Оның айтуынша, техногендік әлемінен көрі, жабайы табиғат көріністері әлде қайда маңыздырақ. Сондықтан, дәл осы тақырып оның еңбектерінің жарқын көрінісіне айналған. Антон Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театры Михаил Булгаковтың «Аттас» романының желісімен «Мастер мен Маргарита» қойылымын ұсынады. Қоюшы режиссері Игорь Меркулов. Мәскеулік режиссердің жетекшілігімен павлодарлық актерлар орындайтын туындыны құдіретті драма деп атауға негіз бар. Шығармашылық топ мазмұны бай драманы биік дәрежесіне лайық шебер сомдап шығады. Келіңіздер, есте қаларлық әсерге бөленіп, рухани байып қайтыңыздар. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры «Біздің қалашық» қойылымының тұсаукесеріне шақырады. Спектакльдер әртүрлі болып келеді. Драйв, экшн, эксцентрика. Арасында қарама қайшылықтардан тұратын психологиялық драмалар да бар. Ауа секілді селдір сюжеттерде кездесіп жатады. Бірақ тура осындай шығармалар сыншылар мен көрермен қауымның назарына ерекшелігеді. Бір ғана бас көшесі бар шағын қалашық. Бір-біріне қарама-қарсы тұрған екі үй. Қыз бен жігіт. Бұл өмірде әркімге жұп-жұбымен жүру жазылған. Қарбалашымыз күндері махаббат пен үйленуге ұласады. Ал қойылым соңында сахнаға орындықты не себепті шығарды екен? Жұмбақтың шешімін театрдан біліңіздер.